Отандық Казвак вакцинасы вирусқа қарсы тұрақты иммунитет қалыптастыратыны дәлелденіп, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміне енген санаулы вакциналардың бірі. Осылайша Қазақстан өз вакцинасын жасап шығарған әлемдегі 10 елдің қатарына кірді. Өз кезегінде СК фармация компаниясы мен биологиялық қауіпсіздік жөніндегі институт жыл соңына дейін отандық вакцинаның 2 миллион данасын әзірлеуге қатысты келісімге қол қойды. Алдағы айларда препараттың 500-600 мың дозасын дайындау жоспарланып отыр. Қазіргі бірінші келген көлімдер сол жаңағы биологиялық қауіпсіздік институтында шығарылған 50 мың доза. Сосын қазіргі уақытта үкімет деңгейінде басқа мемо органдармен бірге жаңағы производственный площадкалардың мәселелері шешілуде. Бүгінде вакцинаның 6 мың дозасы Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларына жеткізілді. Ал 4 мың дозадан Шымкент, Қарағанды қалалары, Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарына енді жеткізілуі керек. Отандық вакцинаның ерекшелігі сол, оны жеткізу процесі күрделі тоңазытқыш қондырғыларын қажет етпейді. Әрі вакцинаны 2-8 градус температурада тасымалдауға болады. Вакциналау 21 күн аралықпен 2 рет жүргізіледі. Сонымен қатар екпені әзірлеушілер Казвак вирустың барлық мутацияланған түрлеріне қарсы тұра алатынын айтады. Айта кетейік, денсаулық сақтау министрлігінің ұсынған соңғы деректеріне сәйкес, бүгінгі күнге дейін 893633 қазақстандық коронавирусқа қарсы екпе алған, оның ішінде екінші дозасын 165997 азамат салдырды.